Good day guys, how do you feel today? Құрметті достар, сіздермен бүгін біз Workbook'тың 28-29 бетіндегі тапсырмаларды орындайтын боламыз. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Берілген бірінші тапсырмада Look at the pictures complete with the name of the job деп берілген. Яғни суреттерге қарап, мамандық атаулармен толықтырыңыз. Біріншісі doctor, екінші gardener, үшінші accountant, төртінші baker, бесінші police officer, алтыншы cashier. Доктор, бағбаншы, бақшашы, бухгалтер, есепші немесе наубайханашы, полиция қызметкері және кассир. B тапсырмасында match the sentences to the correct job in exercise 1A. 1A-дағы дұрысты мамандық атауларымен сөйлемдерді сәйкестендіріңіз делінген. Бірінші A. He looks after sick people. Ол науқас адамдарға қарайды. Бізде кім ол? Әлбетте doctor, бесіншін таңдаймыз. B. He protects people. Ол адамдарды қорғайды. Әлбетте бұл бізде police officer. C. She takes money and gives people change. Ол адамдардың ақшасын алып, оларға сдачасын береді. Ол бізде cashier. D. He checks financial records. Ол қаржылық есептерді тексереді. Әлбетте бұл бізде accountant. E. He grows flowers and trees. Ол гүлдер мен ағаштарды өсіреді. Әлбетте бұл бізде gardener. The last one, соңғысы, he makes bread and cakes. Ол нан мен торттарды жасайды. Әлбетте бұл бізде baker. Достар, Workbook'тың 28 бетіндегі екінші тапсырмаға келіп жеттік. A тапсырмасында fill in the missing words, яғни түсіп қалған пропущен слова, missing words, түсіп қалған сөздермен толықтырыңыз деп берілген. Екіншісінде we work full time from 9 to 5 every weekday. Әр апта күні біз толық жұмыс жасаймыз. Айдай works outdoors because she's a gardener. Айдай сыртта жұмыс жасайды, өйткені ол бағбаншы. Lawyers sometimes work long hours. Заңгерлер кейде ұзақ уақыт, көп сағаттар жұмыс жасайды. Librarians work indoors in a library. Кітапханашылар кітапхананың ішінде жұмыс жасайды. Талғат works part-time as a pizza delivery boy. Талғат жарты күн пицца жеткізушісі болып жұмыс жасайды. Екінші тапсырманың B тапсырмасына көшейік. Complete the crossword with your answers from exercise 2A. Яғни кроссвордты екінші тапсырмадағы сөздермен толықтырайық. Біріншісі shifts, екі full time, үш outdoors, төрт long, бесінші indoors, алтыншы part time. Достар, сіздермен Workbook'тың 29 бетіндегі үшінші тапсырмаға келіп жеттік. Бұл тапсырмада суретте берілген мамандықтардың қандай қасиеттерге екенін бірге жазып шығайық. Екіншісі patient, үшіншісі fit, төртіншісі creative, бесіншісі brave, алтыншысы polite. 3. B тапсырмасына келіп жеттік. Бұл жерде 3 тапсырмасында қолданған сөздермен сөйлемдерді толықтыруымыз қажет. Екіншісінде artists need to be creative because they have to think of new ideas. Artists дегеніміз бұл суретшілер. Суретшілер шығармашыл болу қажет, себебі оларға жаңа идеяларды ойлап табуға тура келеді. Cashiers need to be polite to customers. Кассирлер тұтынушылармен, клиенттермен сыпайы болуы қажет.
Firefighters need to be brave because they have got a dangerous job. Өрт сөндірушілерге батыр болу қажет, себебі олардың жұмысы қауіпті. Teachers need to be patient because they have to explain things to their students. Мұғалімдерге төзімді, шыдамды, сабырлы болу қажет, өйткені олар нәрселерді өздерінің оқушыларына түсіндіруге тура келеді. Aerobics teachers need to be fit because they do exercise every day. Аэробика мұғалімдері жарамды, қалыпта болу қажет, өйткені олар күнде жаттығады. Достар, сіздермен Workbook'тың 29 бетіндегі 3-ші тапсырманың C бөлігіне келіп жеттік. What qualities does a teacher need to have? Мұғалімде қандай қасиеттер болу қажет деген екен. Мен сіздерге бір үлгі жазып қойдым. Мысалы, I think teachers need to be patient, polite, creative, calm. Менің ойымша мұғалімдер сабырлы, шыдамды, сыпайы, шығармашыл және байсалды болуы қажет. Сонымен достар, сіздермен Workbook'тың 28-29 бетіндегі тапсырмаларды түгел орындадық. Жаңа сөздерді, жаңа сөз тіркестерін түрлі түсті қаламмен белгілеп қоюды ұсынамын. Себебі біздің миымыз түрлі түстерді жақсы көреді. Take care guys. Goodbye.